Бірінші нұсқаны талдауды ары қарай жалғастырамыз. Келесі есебіміздің шарты мынандай. Егер ер адам роликті чемоданды сүйреп келеді. Суретте көрсетілгендей, екі күш чемоданға көлденең бағытта әсер етеді. Біреуі 12 ньютон және 20 ньютон. Чемоданға әсер ететін тең әсерлі күшті анықтаңыз дейді. Осы есепті шығару үшін бірінші берілгенін жазып алайық. Берілгенінен F1-іміз 20 ньютонға тең. 20 ньютонға тең. Бұл оңға бағытталған күш болып саналады. Адамның тарту күші. Солға бағытталған күш, ол үйкеліс күші болады. Оны 2 деп белгілейміз. F2. Ол 12 ньютонға тең. Енді табуымыз керек тең әсерлі күшті, яғни қорытпа күшті табуымыз керек. Қорытпа күшті табуымыз керек. Енді шешуі, егер бір денеге бір түзудің бойымен қарама қарсы бағытталған екі күш әсер етсе, олардың тең әсерлі күші сол екі күштің айырмасына тең болады және үлкен күштің жағына қарай бағытталады деген заңдылық бар екенін білесіңдер. Соның формуласын жазайық. F қорытқа тең, біздің жағдайымызда F1-іміз үлкен болып тұр, сондықтан F1 азайтылған F2. Барлығын енді орындарына қойайық. F қорытқа тең 20 ньютон азайтылған 12 ньютон. Сонда бізде 8 ньютон деген жауап шықты. Чемоданға әсер ететін тең әсерлі күш 8 ньютонға тең. Және ол оңға қарай бағытталған. Суретте жасыл көріп отырсыңдар. Яғни, қазір неге ашайық. Қалай екен, мені көріп тұрсыздар ма? 8 ньютонға тең деген жауап дұрыс. Келесі, екінші есеп. Мотоциклші жылдамдығының уақытқа тәуелділігі Vx тең 12 минус 4t формуласымен берілген. Бастапқы координатамыз x0 тең 5 метрге. Дене координаттарының уақытқа тәуелділік теңдеуін анықтаңыз деген есеп бар екен. Ол есепті шығармастан бұрын міндетті түрде берілгендігін жазып алайық, иә? Берілгенінде жылдамдықтың уақытқа тәуелділік теңдеуі берілген балалар. Берілгені Vx тең 12 азайтылған 4t. 4t. Бастапқы координата берілген x нолевой тең 5 метр. Енді осы координатаның теңдеуін жазуымыз керек. Координатаның теңдеуін уақыт бойынша жазуымыз керек. Енді жылдамдық теңдеуінен негізгі шамаларды анықтап алуымыз керек. Тең айнымалы қозғалыс кезіндегі жылдамдықтың жалпы формуласы мынандай түрде екендері сендерге мәлім, иә? Vx тең Vx тең V0 x өсі бойынша жазып жатыр балалар, плюс
а x квадрат. А x үдеуді кішкене менде нелер болып жатыр. Vx ол үшін бірінші Vx тең V0x плюс AX осы теңдеуге қараймыз балалар. Бұл жерде біздің теңдеуімізді қараңыздар. Vx тең 12 минус 4 деп тұр. Яғни осы жердегі бастапқы жылдамдығымыз қаншаға тең болып тұр? Бастапқы жылдамдығымыздың орнында бізде 12 болып тұр. Vox тең 12 метр секунд. Енді бұл жерде үдеуімізге қарайық. Үдеуіміздің орнында минус 4 тұр. Минус 4 метр секунд квадрат. Енді координата теңдеуін құру үшін координатаның формуласын жазып алуымыз керек. Ол сендерге мәлім, x тең x0 плюс v нолевой x плюс ax квадрат бөлінген 2-ге тең. Осы жерден бөлшекті қысқартып, теңдеуді ықшамдап жазуымыз керек. Ол үшін енді өзімізге бар мәндер бар ғой, сол мәндердің бәрін орындарына қойып шығайық. X тең x0-іміздің орнында бізде 5 метр тұр, 5 плюс v нолевойымыз бізде 12 болған болатын, 12 плюс аның үдеудің орнында бізде минус 4 метр секунд квадрат. Сондықтан да мына жерде минус 4 квадрат бөлінген 2 болады балалар. Енді өрнегімізді жаңағы ықшамдап жазайық. Ықшамдап жазған кезде бізде былай болады. X тең 5 плюс 12 минус 4-ті бөлеміз 2-ге. Қанша болады? 2 болады. Минус 2 болады. Мұнда 2 квадрат деген теңдеу болады. Жалпы міне осындай теңдеу бізде шықты. X тең 5 плюс 12 минус 2 квадрат деген теңдеу бар екен бізде. Қарайық жауабымыздан. Міне 5 плюс 12 минус 2 квадрат деген теңдеу бар. Осы теңдеуді белгілейтін боламыз.